Бүгін үкіметте экологиясы ең лас қалалардың мәселесі талқыланды. Бұл тізімге өндірістік Қарағанды, Теміртау, Атырау, Ақтөбе, Балқаш, Өскемен және Жезқазғаннан бөлек бас қаламыз Нұр-Султан, әсем шаһарларымыз Алматы мен Шымкентте кіріп отыр. Мегаполистердің басты проблемасы автокөлік екені белгілі. Одан басқа қандай түйткілдер бар? Оларды тарқатудың қандай жолдары ұсынылып отыр? Елімізде тіркелген 4 миллионға жуық көліктің 64%-ында пайдалану мерзімі 10 жылдан асып кеткен. Ал машиналар атмосфералық ауаны ластаудың негізгі көзі екені белгілі. Осы ретте енді жаңа экология кодексіне сәйкес жергілікті атқарушы органдардың қоршаған орта мәселелеріндегі өкілеттіліктері күшейе түспек. Техникалық байқау станциялары мен автокөлік иелерінің жауапкершілігін күшейту өте маңызды болып табылады. Өз кезегінде әкімдіктер автопарктерді жаңарту жұмыстарын жалғастыру қажет. Бұдан басқа әкімдіктерге ауа сапасы нашарлаған кезде көлік құралдарының кіруіне шектеу енгізу құзыреті берілді. Сондай-ақ қолайсыз метеорологиялық жағдайларда, мысалы желсіз жағдайда әкімдіктер ластаушы кәсіпорындардың қызметіне уақытша шектеулер енгізе алады. Ал Алматы әкімі Бақытжан Сағынтаев зиянды қалдықтар жылдан жылға азайып жатқанын жеткізді. Өткен жылы олардың көлемі 122 мың тоннаны құраған. 2019 жылмен салыстырғанда 3 мың тоннаға аз екен. Ал автокөліктерден шығатын зиянды заттар 10 мың тоннаға төмендепті. Сонымен қатар әкім премьер-министр Асқар Маминнен метрополитен құрылысын тездетуге қолдау көрсетуді сұрады. Айтуынша, қолданыстағы 9 бекет жылына 16 миллионға жуық жолаушы тасымалдайды. Салынып жатқан Сарыарқа және Достық 2 жаңа бекеті 2021 жылы іске қосылса, жолаушылар ағыны 2 есе көбеймек. Алматы метросын одан әрі дамыту көлік трафигі менен қала көшелеріндегі жеке автокөліктер санын азайтудың маңызды факторы. Сондықтан қаланың тұрғын аймақтары мен шағын аудандарын кеңінен қамту үшін жедел қаржыландыру және метроның жаңа тармақтарын салу мәселесін қарастыруда жалпы үкіметтің қолдауын сұраймыз. 2025 жылға қарай жол карталарын іске асыру 10 қалада атмосфераның ластану индексін жоғарыдан орташа деңгейге төмендетуге мүмкіндік береді деп көзделуде. Бұл атмосфералық ауаның жай-күйін жақсартуға ықпал етеді. Одан басқа 7 кәріз тазарту нысандары мен 24 жаңа полигон салынады. 12 кәріз тазарту нысандары қайта жаңғыртылмақ. Сондай-ақ тарихи ластанған жерлерді қалпына келтіру жұмыстары жүргізіледі. Асылбек Тойбек, Қаламқас Нысанбай, Ринат Утеев, Алматы телеарнасы.